Семей қалалық ішкі саясат бөлімімен Семей КВН филиалының ұйымдастыруымен Семей қаласы әкімінің кубогіне арналған республикалық жайдарман ойындар өтті. Кеш барысында қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов ойыншыларға алғысын білдіріп, жеңімпаздарға жүлделерін табыстады. Қаламызда Семей қаласы әкімінің кубогіне арналған республикалық жайдарман ойындар өтті. Кеш барысында құрамалар тартысты ойындарын, өткір әзірлерін көрермен назарына ұсынып, халықтың ыстық ықыласына бөленді. Семей қаласы әкімінің жүлдесі үшін республикалық фестивальге қош келдіңіздер. Қалада күз, әрине кішкене суық болуы мүмкін, бірақ жайдарман жүрген жер әрқашан көңілді, әрқашан жылы, әрқашан позитив. Шараға 10 құрама қатысып бақ сынады. Әр команда өзіндік стиліне сай өнер көрсетті. Әр өңірден келген ойыншылар қаламыздың қонақжайлығына бас иіп, алғыстарын білдіріп жатты. Мұндай сайыстар өңіраралық достықтың нығаюына өз септігін тигізбек. Семейден өте көп мықты жайдарманшылар шыққан. Алғаш рет Семейдеміз. Өте қуаныштымыз Семейге келгенімізге. Всегда келгім келеді. Семейге барып келген балалар айтады, күшті қала, күшті қала келдік. Керемет новатор бізге. Көптеген Абай атамыздың ескерткіштерін көріп отырмыз, музейлерін көріп отырмыз. Семей қаласында алғаш болуымыз, Семей қаласы бізге өте ерекше ұнап жатыр. Жайдарманда жүргенімізге біраз жылдар болды. Жайдармандағы Семей қаласының намысын қорғап жүрген өзіміздің достарымыз бар. Барлығына да үлкен рахметімізді, ризашылығымызды білдіреміз. Қала тұрғындарының жайдарман ойындарына деген сүйіспеншілігін зал толы көрерменнен ақ байқауға болады. Олар ұйымдастырушыларға ерекше көңіл күй сыйлағандары үшін алғыстарын білдірді. Ұйымдастырып жатқан жайдарман жайлы айтатын болсам, жайдарман өте жоғары деңгейде өтуде, командалар өте мықты дайындықпен келген, және де жайдарман осылай халыққа керемет көңіл күй сыйлап жүре берсін дегім келеді. Жүлде қоры 600 мың теңге болды. Кеш қорытындысы бойынша Алматылық Алатау Есеу құрамасы топ жарып, бірінші орынды еленсе, екінші орынға Атыраулық Индер құрамасы жайғасып, үшінші орынға Оралдық Дежавю құрамасы табан тіреді. Командалар арасындағы тартысты сайыстан көрермендер ерекше әсер алды. Аружан Таубекова, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.